кітап шығару деген өте қымбат ләззат. Қазір ешкім кітап оқымайды. Біз ешқашан өткен әдебиетті оқи алмаймыз. Онақ тірі автордың кітабы бар. Ең көп сатылатын кітап Абай мен Мұқағали. Мемлекеттік тапсырыс авторлардың ізденуін тоқтатты. Садық, бүгін екеуміз 2018 жылдың кітап қорытындысын, шартты түрде кітап қорытындысын жасасақ, қандай кітаптар шықты, кітап бизнесі қалыптасып үлгерді ме, нарық бар ма деген сияқты бір әңгіме қозғап көрейік. Мысалы, кітап палатасының мәліметі бойынша 2017 жылы 235 па, 240 па, сондай ғана кітап атауы шыққан екен. 2017 жылы. Тайтл, иә. Иә, қазақша, орысша маңызды емес. Биыл ол көрсеткіш кішкене жоғарылау болған шығар деп үміттенемін. Әйтеуір әлеуметтік желіде ондай белсенділік кенет артып кетті. Сенің ойыңша биыл қандай болды ол жағынан? Бізде жеке дара тәуелсіз авторлардың шығарылуы өте көп болды. Көп болды, оны салыстырмалы түрде көп болды деп айтайықшы. Біз үшін енді әрине жаңалық болды ол. Биыл бизнес кітаптардың, психологиялық кітаптардың, одан кейін бірінші жаңағы әдеби кітаптардың шыққан жылы болды. Балалар кітаптары да бар еді. Иә, балалар кітаптары да бар. Бұл жай ғана тренд пе, әлде елдің бәрі кітап шығарып отыр екен ғой, мен де шығара қояйын деп, әлде бір бұдан шынымен табыс табуға болатын бір бизнеске айналды? Белгілі бір деңгейде, иә, белгілі бір деңгейде тренд. Енді біз жалпы халық ретінде біз өте науқаншыл халықпыз да негізі. Бірдеңенің басы сәл басталатын болса, біз соны іліп кетеміз. Ақыр соңында ол өте көп болады да, ең соңында белгілі бір пайыз тұрақты түрде қалады. Келесі жылы бұдан да өте көп шығады, одан арғы жылы одан да көп шығады, одан кейін кішкене бәсеңдеуі мүмкін. Бірақ ең бастысы бізде оқырман қалыптасады. Өйткені бір кітапты толық аяқтаған адам, және бір кітапты сатып, бір рет кітапты сатып алған адам, ол екінші рет кітап сатып алу мүмкіншілігі де бар. Алғаш кітап шығарған кезде барлығының түсіп қалатын қиындықтары, қателіктері. Біріншіден, біз корректор, редактор деген нәрсеге өте жауапсыз қараймыз. Кітап болғаннан кейін, және ол кемі 200 бет болғаннан кейін, ол жерде міндет түрде қателік болады. Сенде сондай қателік көп болды? Иә, менде қателік болды. Және ол бір менде ғана болған қателік емес. Ал кітаптың дизайны ше, бізде менің байқап жүрген қазақша шыққан кітаптардың көбі негізінен бір сұрықсыз сондай баяғы ескі советтік стильде. Біз мүлдем ол нәрсе туралы біздің авторлар ойламайды екен негізі. Типографияға барады, маған бір кітаптың сырты керек дейді. Олар алады да жаңағы кеңес үкіметіндегі шыққан стильге әйтеуір жақындатып, енді әйтеуір жыбырлатып жасап береді. Кітаптың сырты ол деген фильмнің афишасы сияқты маңызды екенін көбісі авторлар түсінбейді. Фильм таңдайтын адамдар 30%, 35% фильмнің жай ғана афишасына қарап таңдайды екен. А қалған 75%-ына жаңағы фильмге баруына афиша кішігірім болсын әсерін тигізеді екен де, яғни ол маңызды нәрсе де өте. Ал кітап маркетингі ше, бізде бұндай түсінік әлі жоқ та сияқты ма? Бізде мысалы әдеби агент деген түсінік әлі жоқ, кітап жалпы маркетинг деген нәрсе жоқ. Енді мысалы паблишерлердің өздерінде ол нәрсе әлі толыққанды өзінің керекті деңгейіне жетіп әлі дамымаған. Әлі күнге дейін мысалға ол кітап шығарып, ол соңғы оқырманына жеткенге дейінгі межет ол бір көп деген жаңа комплекстен тұратын ол ивенттер бар, әртүрлі мысалға мақалалар бар деген сияқты да. Яғни тіпті қазір сол ұсынысты қабылдайтын бір ұйым да жоқ та тіпті. Енді жаңағы қазіргі енді басталып жатқан компанияларды айтпаған кезде, мысалға міне сіздің кітабыңызды аламыз, презентациясы былай, мынау былай, мынау былай, мынау былай, соңына дейін өткізетін, тіпті оның өзі бізде дамымаған. Енді сол үшін мысалға мен автор ретінде мен оның бәрін өзім жасағым келмейді. А оның алғы шарты бар ма, бізде бір компаниялар пайда болып жатыр ма? Басты негізгі нарықты алып отырған меломан. Меломан өзінің баспасын ашқан, қателеспесем. Иә, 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 олар баспасын ашқан. Қазір мысалға қазіргі таңда олар авторлармен жұмыс істеп бастап жатыр. Меломанды қандай авторлар жазықтыруы мүмкін мысалы? Қандай кітаптар көп сатылады, көп оқылады деген сұрақ қойдым. Дәл мысалға қазақстандық реалиямен қарайтын болсақ, жалпы мына нәрсені түсінуіміз керек. Бізде негізгі оқырмандар бәрібір әйелдер. Оған дәлел мысалға
ойыңды өзіңді ойыңды өзгерт, өміріңді өзгерт деген кітаптан хабарыңыз бар болу керек. 100 000 тиражбен шығып сатылып кеткен. 100 000 тиражбен бәрі сатылды. 100 000 тиражбен бәрі сатылған, бірақ 100 000 тираж шыққан, қателеспесем 60 000 дана жоқ деп айтылып отқан. А мен білетінім, ол қазір де сатылып отыр. Ол бүкіл ауыл аймақтың бәрін түбіне жеткен. Мен мысалға ауылдағы жеңгем соның қолында жүрді ол кітап. Және осыған қарағанда мен дәл осы фактордан кейін мен Қазақстанда кітап оқылмайды деген нәрсені жай ғана шетке ысырып қоя салдым. А демек бұл жерде кітап оқылмайтындығында емес, біз оқырманға қызық кітап шығара алмайтындығымыз отыр проблема. Қызық кітап шығара алмайтын ол екінші фактор. Біріншіден біз жеткізе алмаймыз. Дұрыс маркетинг жоқ ол жерде. Мемлекетпен кітап туралы сөйлессек, мемлекет кітап шығару ісіне араласқан ол жақсы ма, жаман ба, плюс па, минус па, біз қазір көріп жүрміз ғой, біздің қазір бізде шығатын кітаптың басым көпшілігін мемлекет шығарады. Мемлекет тарапынан жасалған жалпы бастамалар, жақсы бастамалардан бірі жалпы 100 кітаптың аудармасы болды. 100 оқулығы. Иә. Ол шынында да өте жақсы кітаптар. Енді ол кітаптардың барлығы түптеп келген кезде түпкілікті оқырманға жетсе, одан сайын қуанамыз. Бірақ қазіргі таңда мен енді кітап дүкендерін іздеп жүрмін, ол кітаптар жоқ, бірен саран ғана болмаса. Сол жері ғана қынжылтады. Әйтпесе керемет бастама. Бірақ осы орайда бір мәселені айтып өту керек. Жалпы кітаптарды мемлекеттік тапсырыспен шығару деген нәрсе біздің авторлардың өздерінің еңбектенуін тоқтатып қойды. Яғни бізде қалай болды? Дәл кеңес үкіметінде мысалға массалық тұрғыдан жаңағы кітаптардың авторларын шығарып берген болса, бізде қазір дәл сол жүйе. Аға буын деп есептелінетін бізден алдыңғы буын өкілдерінің арасында қазіргі жастар кітап оқымайды деген түсінік бар. Және ол түсінік тіпті қайталанып айтыла бергендіктен кейін стереотипке айналып кеткен сияқты. Қазір ешкім кітап оқымайды. Барлығы кино көреді, ойын ойнайды деген сияқты. Бұл қаншалықты рас, және біз болашақта кітап бизнесі дамиды деп әңгіме айтып отырсақ, оқымайтын жастардың фонында ол бизнес қалай дамуы мүмкін? Менің айналамда кітап оқымаймын деген адамды көрген жоқпын. Міндетті түрде бір кітап болады, оқып жатқан болады. Және мен белгілі бір деңгейде ол кітап оқылмайды деген нәрсе уақыт өзгергенде ол уақыт өзгерді деп ойлаймын. Яғни кішкене қиын. Қазір оқиды жастар. Қазір оқиды. Қазір оқиды. Қазір тәп-тәуір кітап оқиды деп есептеймін. Егер кітап оқылмайтын болса, онда меломан әлдеқашан өзінің жаңағыдай біраз бөлігін жауып тастап кететін еді. Бірақ өкінішке орай мысалға қазір меломандағы сатылып жатқан кітаптардың бір 3-5% ғана ары кетсе қазақстандық кітаптар. Оның ішінде қазақша кітаптар деп алатын болсақ, бүкіл меломан дүкендер желісінде сатылатын, яғни қазір сатылымда бар және жоқ кітаптарды да тіпті есептейтін болсақ, онақ тірі автордың кітабы бар. Өткенде менде бір статистиканы көріп қалдым. Бізде меломанда енді ең кітап сататын ең ірі дүкен желісі. Сол жерде ең көп сатылатын кітап Абай мен Мұқағали екен. Неге екен түсініксіз? Біз қазір оқитын адамдарға тиісті тауар ұсынылмай жүрміз. Мен солай түсіндім ғой. Өткенде Дидар Амантай ағамыз айтып кеткен, қазақ прозасы жаңағыдай әуезовтің етегінен шыға алмай жүр деген пікір айтқан. Ол рас әңгіме де, жаңағыдай жас жігіттер де дәл сол кейіпте жазуға тырысады. Ол өткен шақ екен, біз әлі күнге дейін мойындамай келе жатырмыз. Яғни мен былай есептеймін да, біз өзі санамыз, өмір салтымыз, мысалға постмодернизмге өтіп кеткеннен кейін біз ешқашан ол өткен әдебиетті оқи алмаймыз. Кітап жастар кітап оқымайды деген нәрсе сол бұл стереотип сол үдерістің негізінде қалыптасты деп есептеймін да. Яғни қызық емес. Жастарға қызық емес. Жастар қызық емес. Оларға комикс қызық, оларға кітап желісі, кино желісі бойынша жазылған кітаптар қызық. Сондай нәрселер қызық мысалға. Оған бірақ мысал айта аламын да мен. Сен мен менің әке шешем үшін махаббат қызық мол жылдардағы Ербол бір жігіттіктің эталоны, іспеттесі болды. Ол қызға барады, барып бір сөзін айта алмай, іштей не қылып, ұяңдығы беріп, солай болып жүреді.
біздің әкешелеріміз үшін міне керемет жігіт болды. Ал дәл ер болды қазіргі біздің жаңа заманның жаңағы призмасына салатын болсақ, ол кім болады? Ол жайған тормыз жігіт болады. Өткен ғасырда жазылған қазақ әдебиетінің кейіпкерлері қазіргі жастарға... Одан біз эстетикалық ләззат аламаймыз өзімізге. Жас авторларға келейік. Кітабын шығарғысы келген, мәтіні дайын тұр. Ол не істеу керек? Біріншіден іздену керек. Шынымен кітап шығару деген ол өте қымбат ләззат та негізінде. Сондықтан ол іздену керек біріншіден. Авторлардың өздері жаңағы маркетинг жасауға тура келіп тұр. Қазір солай болып. Қазір солай болып тұр, иә. Болашақта ол реттеледі, бірақ қазір сол периодтан біз өтіп алуымыз керек болып тұр да, жаңа жеке тара авторлар ретінде. Сондықтан мен жалпы мынандай ұсыныстар жасай аламын. Мысалға, енді шетелде бұл өте жақсы дамыған, яғни пресейл деп аталады, алдын ала сату жүйесі. Біз үшін, мысалға, жас авторлар үшін өте қолайлы нәрсе деп есептеймін. Яғни сіз алдын ала кітап дайын болған кезде, жаңа мұқабасын шығарып, мынандай кітап шықты, мынандай жаңадай бөлімді, кішігірім бөлімдерін айтып, сіз жарнама жасап тапсырыс қабылдай аласыз. Мысалға бір 300 кітаптай кітаптың мәселен тапсырысы қабылданған кезде, 200-300 кітаптың тапсырысы қабылданған кезде, сіз сол қабылданған тапсырыстың ақысына барып, бүкіл ар жағыңыздағы 1000-1500 кітабыңыз шығарып алсаңыз болады. Биылғы жылда мен өзімнің байқауымша негізінен көп шыққан ол балалар әдебиеті. Қазақша аударыла бастады, қазақша жазыла бастады, одан кейін іскерлік әдебиет, иә. Салалық әдебиетте пайда бола бастады жайлап. Бірақ мен көркем әдебиет тек қана мемлекеттің қолдауымен шығатын сияқты, солай ма? Әлде ситуация басқаша ма? Ол жалпылама шығып жатыр көркем әдебиет. Бірақ жеке дара авторларды есептейтін болсақ, бір тіпті 10 шақты ғана адамды санауға болады. Мысалға, қазір әлі күнге дейін кітап дүкендерінде көп сұралатын мен жындымын деген кітап. Иә, иә. Бір конкурста бас жүлде алған кітап па дейсің? Иә. Сол кітап мәселен әлі күнге дейін көп сұраныста екен біздің кітап дүкендерінен сұраған кезде. Яғни жеке дара авторлар бар жазып жүрген. Мемлекеттік тапсырыс негізінен авторлардың ізденуін тоқтатты. Мен былай ойлаймын. Мемлекеттік тапсырыс тек қана жоқ, өздері көздері тірі емес авторлардың кітаптарын қайттан шығарған кезде бәлкім болар. Бірақ тірі авторлар мемлекет тапсырыспен шығармау керек, иә? Бірақ тірі авторларға мемлекет тапсырыс деген енді ең соңғы айтқан кезде былай жас болып естілетін авторлар үшін енді ұяттау деп есептеймін. Одан кейін қазір деген енді бұл жүйелік қателік десек те болады да. Сонымен ендігі жылы сенің ойыңша ситуация қалай болуы мүмкін? Ситуация... Кітаптар көп шыға бастайды, олар көп сатыла бастайды, өзі кітап шығаратын адамдар көбейеді. Осылай жалғасып кете береді ме? Жалғасып былай қарайық та. Біз осыдан 5 жыл алдым YouTube-та қазақша тіпті миллион көрілім бар видео таппайтын едік. Бір ғана видео, жаңа Қайрат Нұртастың видеосы миллион көрілім жинаған кезде бүкіл қазақтар болып жаңағы шляпымызды жоғарылатқанбыз. Және фильмдерде дәл соған келді. Баспа ісіне де бұл келеді міндетті түрде. Яғни ол тіл деген бәрібір өзінің ауқымын кеңейтіп жатыр. Азайтып жатқан жоқ, керісінше кеңейтіп жатыр. Жаңағы әйтеуір сынап отыратындар бар, басқа отыратындар бар. Жақсы жазатын болсаң, өзіңе сенімді болатын болсаң, кітабым шықпай қалды, жаңағыдай аға көмектесшілерің шына немді кітабым шығаруға деп әркімге жалынышты болмай, барып өзіңе жағдайыңызды. Осымен осындай позитив нотада бүгінгі сұхбатымызды аяқтайық. Рахмет. Жақсы.